Сәлем баршаға. Бүгін температура кезінде көмекті көп аналар үй жағдайында ескере бермейтін әрекеттермен бөлісетін боламын. Ең алдымен жиі су ішкізу. Дене қызуы жоғарылағанда тері арқылы сұйықтық көп жоғалтады. Сондықтан су мөлшерін толтыру керек. Егер емізетін болса, жиі емізу. Екіншіден, бөлмеге ауа ылғалдандырғышты қосып қою. Бөлме барынша таза, салқын болғанда балаға оттегі жақсы барып, тыныс алуына және тез жазылуына көмектеседі. Келесі, тым қалың киіндірмеу. Балалар ересектерден қарағанда жүрегі 2 есе соққандықтан қатты ыстықты көтере алмайды. Сондықтан жеңілдеу киіндіруі керек. Егер баланың күші болса, онда таза ауаға жиі шығару. Көп адамдармен байланыста барынша болдырмау. Таза ауа барынша балаға миына оттегі барып, тыныс алуын жеңілдетеді. Келесі кеңес, жылы сумен денесін сылау. Спирт, уксус қолдануға болмайды. Тері арқылы тері ауруларын шақыру мүмкін. Тек таза жылы судың өзі жеткілікті. Келесі, бұл балаға регидронды қасықтап ішкізу. Регидрон бұл тек қана ішету кезде ғана емес, сондай-ақ дене температурасы жоғарылағанда тері арқылы шыққан сұйықтықты толтыру мақсатында ішкізіледі. Және құрамында глюкоза болғандықтан балаға күш-қуат болады. Балаларға арналған дене қызуын түсіру үшін 2 дәрі ибуфен және парацетамол беріледі. Парацетамолдың үлкендерге арналған таблеткасын жартыға бөліп беруге болмайды. Себебі салмаққа сай ішілмеген кез келген дәрі балаларға кері әсерін немесе әсерін мүлдем бермей қояды. Дене қызуы жоғарылағанда ең көп жіберілетін қателік бұл антибиотикті бірден қолдану. Антибиотиктер тек қана бактериалды инфекцияда ғана қолдануға болады, ал вирусты инфекцияларда мүлдем қажет емес. Антибиотиктерді оңды-солды қолдану бұл ішек микрофлорасын бұзады, ал иммунитет 80% ішектерде. Сондықтан міндетті түрде тек қана дәрігер кеңесіменен бактериалды инфекцияда ғана қолданыңыздар. Осындай пайдалы ақпараттарды білу үшін каналға тіркелуді ұмытпайық.